Құрақ құрау тұнып тұрған математика дерсіз. Келесі сюжетіміз дәлдікпен, теңдікпен шалқар шабыт ала білген Смер Бейбайша Юсупова туралы болмақ. Мүмкіндігі шектеулі жанның түрлі түсті маталардан жасаған өнер туындылары таңдай қақтырады. Мұқалма жігердің арқасында бүгінде сүйікті кәсібінің нәсібін көріп отыр. Саламатсыздар, қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Жұлдыздарға қараймын деген конкурсқа қатысып, содан осы идея туылды. Осылай өзіме неге үйде отырып тікпеске деген оймен осы бағытта бастадым. 2016 жылы дамуда қатысқан кезде 300 мың грант берді, 300 мың грантқа маған оборудование алып берді даму. Содан менің бастап осы кәсібім басталып кетті. Аллаға шүкір, қазір жаман емес, біраз Қазақстан бойын болмысы таварларым жетіп атыр. Өткен жылы осы Қытаймен де жұмыс істеп көрдім. 2017 жылы Атамекен палатасында конкурс жарияланғанға барып, тағы да грант, 1 миллион грант ұтып, ұшывальды швейный машина сатып алдым. Оюлысы, оюсызы, гүлдісі, түрлі түстісі. Смердің шеберханасында қыз жасауына қажетті заттың бәрі бар. Сұраныстағысы үйдің сәні құрақтыстар. Әрбір шаңырақта құрақ көрпе, көрпеше, жастық болса адамның басы құралады. Сол үйде береке, бірлік болады дейді шебер. Өз қолымен өрнектеп ойған ою өрнегі, материалдары табиғилығымен, ұлттық нақшымен ерекшеленеді. Оюмен көмкерліп, моншақпен безендірілген мына шымылдырық Бейбайша Юсупованың қолынан шыққан туынды. Он саусағынан өнер тамған Смер қыз жасауынан бастап, сан түрлі қолөнер бұйымдарын жасайды. 2018-2019-да мен Атамекен палатасымен бірігіп, жаңағы трудоустройство арқылы қайта дайырлау курстарын жеңіп алып, сонда 2 жыл бойы қайта дайырладым. 60 адамдай оқу бітіріп, қазір өз кәсібін ашып, жұмыс істеп жатқандары бар. 2018-де менде именно мүгедектермен ғана жұмыс істедім. 2019 жылы Шиелі кентінде, Рушесте өзім филиалымыз ашып, сол жақта жұмыс істедім. Қазір сол жақта да Шиелде де филиал бар. Филиалда қазір 20 адам оқытып, сол 20 адамның 15 адамы өз кәсібін ашып, өздері қазір Шиелі осы ұлттық нақшта бұйымдармен қамтып отыр. Бейбайша Юсупованың негізгі мамандығы теміржолшы. Алайда денсаулығы сыр берген соң, өзіне ыңғайлы іспен айналысуды жөн көрген. Онысына еш өкінбейді. Өйткені өзі құрап берген көрпелері отау құрған талай жастың шаңырағының берік болуына себепшідей көрінеді екен. Мадина Жұмаділдаева, Бөгенбай Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.